тазалықты сақтаңдар. Елдана? Ау. Аружан қайда? Міне өзі де келді. Аа, сәлем Аружан, қалайсың? Көңіл күйің жоқ қой сенің, не болды? Ойын дәптерімді іздеп таба алмадым. Сіз француз асханасының тағамын дайындаймыз деп ескерттіңіз ғой. Соны жазып алайын деп ойын дәптерімді іздедім. Достар, біз бүгін қызанақтан француз салатын әзірлейміз. Оны дайындау өте оңай, әрі оған қосылатын көкөністерді ойымызға тез сақтап аламыз. Сол себептен мен сендерді тоңазытқышқа жіберемін. Қажетті азық-түліктердің барлығын барып алып келіңдер. Бір минуттарың бар, уақыт басталды. Мінекей достар, біз қажетті азық-түліктердің барлығын тоңазытқыштан алдық. Сендер де жақын отырып, мұқият тыңдап, жазып алыңдар. Француз салатын дайындау үшін бізге қызанақ, салат жапырағы, жұмыртқа, шұжық, қаймақ, қияр, шалғам және желкек керек. Кішкентай аспаздар, салатымыз дәмді шығу үшін асықпай баппен дайындауымыз керек. Түсінікті ме? Иә. Yeah. Тамаша, кішкентай аспаздар, ендіше француз салатын дайындауға кірісе беріңдер. Ең бірінші дайындаған кішкентай аспазға бірден 2 ұпай қосамын. Келістік. Келістік. Ал неден бастаймыз? Менен қандай көмек керек сендерге? Бізге асықпандар деуші едіңіз ғой. Әлбетте, Елдана. Достар, енді қатты асығудың да, тым баяу дайындаудың да қажеті жоқ. Ал сендерге мен тағы бір сұрақ қояйын. Француз асханасының ерекшелігі неде? Кім біледі? Олар салатқа түрлі көкөністерді қосады. Француздар итальяндықтар сияқты тұздықты жиі әзірлейді. Дұрыс айтасыңдар. Өте дұрыс. Мен бірінші қызанақты дайындасам бола ма? Я, Елдана, оның ішіне содан соң шалғам, қияр, шұжықты ұсақтап турап саламыз. Ең алдымен мен саған көрсетейін. Елдана, ең алдымен қызанақтың бетін жұқалап кесіп аламыз да, оның іші қуыс болу үшін пышақпен емес, қасықпен тазалап аламыз. Ал, Аружан, сен не істейсің? Мен шалғам, қияр, шұжықты төрт бұрышты етіп тураймын. Жарай, түске сәт, қолдарында абайлаңдар, достар. Кесіп алмаңдар. Балалар, сендерде ас үйде пышақ, өткір заттар, электр құрылғыларын пайдаланған кезде, үлкендерден міндетті түрде рұқсат сұраңдар. Достар, сендер білесіңдер ме? Диетолог мамандар көктем жаз мезгілдерінде шалғамды жиі пайдаланған жөн деп санайды. Өйткені иммунитетті көтереді. Келесіде Украин халқының асын әзірлейікші. Олар ас әзірлегенде шалғамды жиі пайдаланады екен. Әлбетте, Аружан. Алдағы уақытта елімізде тұратын өзге ұлт өкілдерінің ұлттық тағамдарын дайындайтын боламыз. Ал сендер білесіңдер ме, елімізде қанша ұлт өкілдері тұрады? Қазақстанда 100-ден аса ұлт өмір сүреді. Нақтырақ айтсақ, 110, 120, 130. Жауап дұрыс. Қазақстанда 130-ға жуық өзге ұлт өкілдері тұрады екен. Аружан, сен шұжықты турап болсаң, ендігі кезекте қиярды жіңішкелеп тураймыз. Дұрыс қой, а? Аружан, алдымен екі шетін кесіп аламыз. Кестің қой, а? Иә. Yeah. Ал сен, Елдана, жұмыртқаның қабығын арши бер. Достар, сендер білесіңдер ме, жұмыртқаны күніне біреу жеп тұру керек екен. Неге? Себебі ол тырнаққа, шашқа, сүйекке оң әсер ететін дәрумендерге өте бай. Аружан, екеуміздің қиярымыз дайын. Мінекей таза тысқа саламыз.
Елдана, сен жұмыртқаның қабығын ашып болсаң, жұмыртқаны да ұсақтап тураймыз. Мінекей үшеумізге үш жұмыртқа. Мен қалай торау керек екен көрсетіп жіберейін. Мұқият қараңдар, қолдарыңды абайлаңдар. Мінекей. Содан соң, қиярды тораған секілді, ұзынша етіп турап, төрт бұрышты бөліктерге бөлеміз. Кішкентай аспаздармен бірге жұмыртқаны турап болдық. Енді мына таза ыдысқа салайық. Келіндер. Енді бізде қалғаны не? Шалғам. Дұрыс айтасыңдар. Мінекей, үшімізге үш шалғам қалыпты. Бір-бірден тураймыз. Қолдарыңа абай болыңдар. Іске сәт. Шалғамды турап болдық. Енді барлығын ыдысқа салып, қаймақпен араластырамыз. Енді қаймақ салып, араластырамыз. Елдана, қызанақтар дайын ба? Дайын. Достар, егер де үйде осы салатты дайындайтын болсаңдар, кішкентай қызанақты таңдап алыңдар. Енді қызанақтың ішіне туралған көкөністерді саламыз ба? Әлі әдемілеп әлеуіміз керек. Енді тұзбен бұрыш қосып дәмін келтіріп аламыз, бірақ аздап қана қосамыз, өйткені бізде шыжық тұзды алған. Кішкентай аспаздар, ал сендер білесіңдер ме, адам баласы күнделікті тұзды қандай мөлшерде пайдалану керек? Жоқ. Достар, есте сақтандар, 11-15 граммнан артық тұз қабылдау ағзаға зиян. Мұны міндетті түрде еске сақтап алыңдар. Аружан, Елдана, сонымен тәжірибелі аспаз нені жақсы білу керек? Аспаздың есте сақтау қабілеті жақсы болғаны жөн. Дұрыс айтасың. Кішкентай аспаздар, кез келген тағамның құрамын білген дұрыс. Ал енді француз салатын қызанақтың ішіне саламыз. Аспаздар, бағдарламаның басында уәде бергендей біреуіңнің тазандығыңды бағалап, екеуіңе бірдей ұпай беремін. Салаттың иісі мұрынды жарып барат, тамсанып, қызығып қарап тұра бермей, тездетіп дәмін көрейік. Достар, сендерге бүгінгі дайындаған француз салаты ұнаса, экранға назар аударып, құрамын жазып алыңдар. Осымен біздің бағдарлама өз мәресіне жетті. Балапан телеарнасы қосулы болсын. Дәмді ас дайындауды үйренгілерің келсе, аспаз мектебін көріңдер. Біз сендермен қоштасамыз. Келесі кездескенше, сау болыңыз!